Қазақстан халқының бірлігі күніне орай түрлі этнос өкілдері бүгін Шымкенттегі тәуелсіздік саябағында жиналды. Әдетте дастархан жайып ұлттық тағамдарын ұсынатын ұлт өкілдері биылғы 1 мамырда ағаш отырғызбақ. Осылайша бірлік күні карантинде де ұмыт қалған жоқ. Жас көшеттерді түрлі ұлт өкілдері мен қала әкімі де отырғызды. Тәуелсіздік саябағында бүгін барлығы 80 түп ағаш отырғызылды. Қарағай, шырша, емен сынды 6 түрлі көшетті еккендердің бірі Икрамжан Хашимжанов. Қазақстан өзбектері қауымдастығының төрағасы биылғы мерекенің тым бөлек өтіп жатқанын айтады. Жыл сайын түрлі палау фестивалімен елде тәндететін біз деген ол, ол дәстүрдің келер жылы жалғасатынына сенеді. Тәуелсіздік алаңында ағашты отқызып атырмыз. Бұл достық аллеясы болып есептеледі деген ойымыз бар. Бұл аллеяға, бұл тәуелсіздік алаңына бұдан бірнеше жыл бұрын елбасы, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі ашып берген мынау шаңырақ тәуелсіздік алаңы. Сондықтан да біз егіп атқан ағашымыз игілікке, жақсылыққа, бір достықтың рәмізі деп бүгін егіп атырмыз. Осыдан кейін қала әкімі бастаған топ жаңа ауылдың ашылуына қатысты. Ашық аспан астындағы қазақ ауылы Шымкент қаласында бұрын соңды болмаған. Ал онда келушілерге алты бақаннан бастап қазға тартығылған күйіз үйлер ұсынылыпты. Бірінде шеберлер домбыра құраса, келесісінде ұлттық киімдер тігілуде. Осылайша әр күйіз үйде қала тұрғындарына шеберлік сабағы өткізілмек. Шеберлік сабағын өткізуге ниеттілердің бірі Күләш Айдарбекова. Кілем тоқу шебері осылайша жастарды ескі өнерге баулымақ. Айтуынша, қазақ ауыл оған бірден бір мүмкіндік беретін жер. Менің қазіргі мына көрсетіп атқаным кілем тоқу мастер шеберлік сабағы. Бұл жерде кілем тоқып жатырмын қазақша. Бұл енді бұрыннан келе жатқан біздің қазақ өнері, өнеріне жатады. Бұған қазіргі уақытта енді мынау жастар да көбейіп жатыр, осыны үйренетін өте жақсы, сол осы өнеріміз қалып кетпесін. Этноауылда бұдан бөлек жәрменкеде ұйымдастырылады. Туристерді тартуға арналған орталықтың ерекшелігі мұнымен бітпейді. Сондай-ақ театр шатыры мен ашық аспан астындағы сахнада құрылған салт-дәстүр орталығының басшысы енді мұнда фотосессия жасап той ұйымдастыруға да мүмкіндік берілетінін айтады. Адамдар кәдімгі келіп, бет ашарын, қыз ұзатуын, тұсаукесерін, құдалығын өткізіп кетуге болады. Оны біздің театр кәдімгіде әдемілеп, музыкасымен, хоровой әндерімен, соның бәрін әдемілеп жасап береді. Оның бәрі ақылы түрде. Кіруі бұл жерге тегін. Қалған бәрі бөлек-бөлек ақылы төленеді. Фотосессия өткізуге арнайы мына артымызда киіз үйде костюмдер болады. Бұл жаққа адамдар келіп фотосессия жүргізе алады. Жас көшеттерді егіп, жаңа кешенді аралаған қала әкімі болса, Шымкенттегі ұлыс өкілдерін мерекемен құттықтады және бірлік түбі береке екенін жеткізді. Шымкент қаласындағы этнос өкілдерімен бірге әрқашан бірлік үшін жұмыс атқарып жатырмыз. Ынтымақ үшін. Болашақ ынтымағымыз әрқашан да жеңістік алып келеді. Осы уақытқа дейін елбасымыз, мемлекет басшымыз бәріміз айтып жатыр ғой. Осы қазіргі еліміз ынтымақтың арқасында, бірлігіміздің арқасында мына қазір қазақ елі дамып келеді. Айта кетейік, 3-ші мегаполисте бүгінде 100-ден астам ұлт өкілдері күн кешуде. Олардың 65% қазақ болса, 18% өзбек және 10% орыс. Қалғаны түрлі этнос өкілдері. Назерке Күбасова, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Утырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.